Обложкада көріп отқаныңыздар, бізде 24 Машина! сағат машинада деген видео. Иә. Не? Иә, машинада. Өте қап-қараңғы. Иә. Осындай ғана жарықтар бар бізде. Біз еще осындай заттар алдық. Ана бізде осақ көрініп тұр бетінде. Сондықтан бізде қазір распаковка болады. Отыр, Айсат. Міне. На, жасаңыз. Айсат, жасасыншы. Айсат, қаса отырып жаса. Короче, мынандай чипсы. Иә, осындай. Қайты чили лайм. Чай. Бізде осындай макси чай. Желе. Бізде осындай желе. Біз қазір осындай нәрселермен біз ойын ойнатамыз. Сағыз. Осы сағыз. Мынау алды оны. И бізде осындай сағыз, бұл кішігірім заттар. Сағыз. Сағыз. Тағы да желе. Сосын бізде мармелад. Сағыз. Осындай чупа-чупс. Осындай сағыз. Айша ойнатуға ғой бұлар. Осындай бізде шоколад. Сосын осындай типа ролл, типа кәмпит. Бізде осындай заттар алып, достар, өте көп. Мен қазір осындайымды жеп аламын. Еще бір қараңыздар. Тың, тың, Ана, тың, тың. одан Қараңыздар. Мен отырмын. Мен осындай заттармен біз қазір осындай ойындар ойнаймыз. Қазір мен сұрақтар қоямын, соған жауап бересіздер. Мен бір бірінші маған қойшы. Кішкентайдан бастасы. Кішкентай емессің ғой сен. Айсаттан бастап. Давай, қазір достар, қазір, достар, біз ойын жасаймыз. Иә. Және де бізде қазір кім машина шығады, сол ұтылатын болады. Иә. Біз екі осындай есікті ашып қойдық, өйткені ыстықтап кеттік қазір. Ауа күшті, еще дала сәл салқындау, әдемі болып тұр да. Маған ұнап тұр дала. Маған ұнады. Иә, Маған да ұнады. Біз қазір осы чипсимен біз бум ойнаймыз, бірақ қазір емес, ал біз осымен әшейін ішіп отыруға, сосын чупа-чупс, мармелад, осындай желе, сосын сағыз, сосын осындай кәмпиттермен Әне кәмпитка. ойын ойнатамыз. Мен сіздегі күшті ойын бастаймын. Не көрсетіп отырсың? Мындай. Айтады. Болды. Бізде сұрақ қойғанда кім ұтады, соған мен осыны беремін. Отыр, Айсат. Давай. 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 Біздің атамыздың аты кім? Мұрат. Мұрат, Мұрат ата. Иә, дұрыс. Просто Көркем, сен қатты білесің, осыған бересің. Жоқ, Айсатқа берді да, Айсат. Айсат Мұрат деді ғой, иә? Айсат на. Мұрат ата деді. Айсат. Айсат Мұрат ата деді. Бол, Айсат. На. Ренжи бермеші. На. Бәрі бізге болып берсе. Бұл Айсатқа. Енді біз нені ойнатсақ екен? Міне. Осы екеуін. Біздің апамыздың аты кім? Апа. Апа. Апамыздың аты апа ма? Каникул апа. Анау отты. Давай. Қаренка апа. Қазір мен саған одан да күшті нәрсе ұтқызамын ма? Біздің мамамыздың аты кім? Жоқ. Өйтіп айтпаймын. Біздің папамыздың аты кім? Сұлтан. Оны Нұрсұлтан ба? Сұлтан. Міне, осыған. Ауа жоқ па, кетті, ашайық. Болды, достар, біз үшеуі де ұтысты болды. Дай көрсетші. Мен саған өпемін, иә? А, ұтқанда сен? Иә, саған Мен әдемісің. Маған бересің, иә? Иә. Сымай атмасын. Мен әпше. Қой, қазір сәлден соң шайнайсыңдар. Міне, осындай зат ұтты. Сен көрсетші, не ұттың? Қазір шайнамай ақ қой, қазір сәлден соң шайнайсың. Сен не Осы ұттың? мына бас шығаруға бола ма? Иже. Бас шығаруға болады ма? Мынау күшті нәрсе ұтты, Айсат. Айсына, мен саған саған. Мынау саған сыйлық. Мынау саған. Жоқ, мынау саған сыйлық. Ма, сыйлық. Сыйлық ал. Саған сыйлық. Жоқ, саған. Ә, қазір бөлісесіңдер, болды. Иә. Отыра бер. Енді Бізде ана екеуі кішкентай болған соң, қазір бір крупный бір ойын қойсам, бұлар ұта алмай қалады да, бір қиын нелер қойсам, ал Көркем ұтып кетеді деген сияқты да. Сол үшін бұларға Нани, мен нани. нормал ойын таппай отырмын. Міне, достар, осындай екі желе. Давайте осымен бір нәрсе істейміз. Давай тығайық. Давай, отырыңдар, қазір мен тығамын ана жерге. Біз қалай? Сендер артқа қарап отырыңдар, мен болса заттарды тығамын. Артқа қарап отырыңдар. Давай. Бірінші Айсат табады, сосын Айжұлдыз, сосын сен, Көркем. Маған жүре бер, жүре бер. Бір-бір заттан тығамын әрқайсысына. Соны қазір мен Айсатқа, Айсат ары, Айза ары қарап отыр. Мен үшеуі де ары қарап отыр, мынау болса вообще басқаша болып отыр. Бізде осындай желе, Айсатқа осыны тығамын, Айсатқа осы ұнайды. Сондықтан қай жерге тықсақ болады. Ары қарап отырыңыз. Айсат, сен Айкөркем шығады. Басын мен табам. Ары қарап отыр, Айсат. Болды, Айсат, Айсат ізде, сөйлемей тұра тұрыңдар. Айсат ізде, давай, ке. Ізде, ке. Желе тап, желе. Қандай? Желе, мынандай желе тап, мынандай тап. Ойбай. Мынандай желе тап. Маған Асия қоқы мен табам. Жоқ, сен осының екіншісі табасың. Ол мына жақта болуы мүмкін, ана жақта болуы мүмкін, ана жақта болуы мүмкін, мына жақта болуы мүмкін. Дай көр. Мына жерде болуы мүмкін. Иә, осы жерде болуы мүмкін, дай. Айсат, давай. Ана жер. Жоқ, бұл емес ол. Қай жерді көресің? Қай жақты көресің? Асия. Мына жақта ма? Бұл жақта не бар? Дай көр. Таптым. Давай, ал. Алып келейін ба? Достар, бұл же көп іздеді, сосын қазір тауып алып отыр. Бұл да екі зат болды. Сендер де, сенде вообще екі зат қой. Енді Айлюзға, Айлюзға мен қайсысын тықсам болады? Тағы да желе тығайын ба саған? Иә. Мақұл, ары қарай отырыңдар. Мен қарап едім, мен пар. Жоқ. Айсат, ары. Бетін жабыстырып отырыңдар. Мен салқын астына тұрмын. Дай, бұл Айлюзде. Өте аспадым. Мен ойымса, не қылсың? Таптым. Сразу тауып ала бересің ме? Немене бәлесің? Енді мен ба? Иә. Саған не тығасы айтыңыз. Саған мына беді. Уа. Саған мына беді. Мына не бет, маған мына не беді. Екеумізге бәде ғой. Болды, артқа қарап отырыңдар. Мен атқарамаймын, мен атап қойдым. Уф, бәле болған шашсыңдар. Ай. Болды, іздеңдер. Дай, Айкөркем ізде. Іздеу керек қой. Кішкене көп қой. Йо, достар. Йо, достар, анау көре қой қалды. Сен тұтасың дейді ғой. Қане айтыпшы. Ойбай, ойбай. А, енді көріп жатыр едім, сол бар ма деп. Көзің көрмей ма сенің? Көрмей тұр ғой. Жынды бәсе. Бәрін систарын көрсетіңдер давай. Менікі мынандай. Жыртып алды. Кетесің де жатып алдым. Тупой да. Айсат, сен не ұттың? Мен нани. Мынаны бізде Айжұлдыз ұтты. Айжұлдыз ұтты. Осыны бізде Айлюз ұтты. Мынаны бізде Айсат ұтты. Мынаны бізде Айсат ұтты. Мына екеуін бізде Айкөркем ұтты. Осындайды, тура осындайды бізде Айлюз ұтты. Бірақ Айлюз шайнап уже жеп тастады. Мынау мынаны бізде Айкөркем ұтты. Мынаның дәмі кайф, достар. Айта алмаймын дәмін. Ал қалған ешкім не істеген жоқ. Бізде мармелад бар, бірақ қазір бәрін жейтін боламыз. Осымен біз бум-бум ойнаймыз. Иә. Осымен ойнаймыз и мынамен ойнаймыз. Иә. Келісесіңдер ма? Иә. Әрине, мен келіспесем де келісемін ғой. Міне, мен ашып қойдым. Осыларды қазір бум-бум қыламыз. Ай. Мам, бұл мама. Саған бум-бум жоқ саған. Ана жақта түсіп кетті. Біз ұтқанда сендерге беріп тұрамыз, окей? Сендерге береміз, Артур, Айсат. Қазір сендерге ұтқанымыз береміз, ақ ма? Сендер жейсіңдер мармеладты. Біз ұтқан мармелад сендерге. Мармелад жеп алып, тағы да ала салу керек еді деп отырмыз. Міне, мен осылай істедім. Еще қарасаңдар, жасыл, қызыл, оранжевый. Мен әшейін қоя салғанмын просто. Мынау осындай. Артқа қарай, Көркем. Мен аттым. Көркем, ары қара. Көркем, ары қарап отыр. Мен аттым. Жапшы осынды. Бум, бум, бум. Болды, ар... Болды. Дай, енді сен дай. Бум, бум, бум. Давай. Дай, сен десей. Бисмилля. Иә. Бум ба? Жоқ. Сейф па? Иә, сейф. Білмеймін. Қазір. Бісміллә. Бум. Камера Келесі саған береміз, иә? Осыған беріп отыр. Қара. Ма. Сейф, сейф. Иә. Сен же. Мама, я. Мен жедім. Мама, я. Фонарь жағып жіберіңіз. Мама, жолда отыратын. Иә. Екі ұрып қой. Мына жерде алдым. Сейф. М, Бум. Бұл мұның таты. Көркем. Бум. Ай, сен же. Бум. Мә, соны қос. Міне, сыр. Сейф. Не деді? Қара. Мен сақыр сіз. Қай жақтамын? Бум. Жоқ, сейф, сейф. Маған сақыр не бар? Сіз қайсысын таңдайсыз? Бум, мен ұттым. Бум. Это крысы. Достар, мынау ұтты бізде. Мынаны мен жей салайын, иә? Ма, сен. Рахмет. Дәм қалай? Иә, рахмет. Дай болсын дейміз дай. Ашпаймын. Есін ашып қояйыншы. Келе кеттік. Бірінші болса. Жоқ, қараңыздар. Жасыл еще. Мұны сіз? Кім ішеді? Мен. Шетме. Дәмі қалай? Күшті ма? Алмамен ба сондай екен? Алмамен екен. Күшті ма? Маған бір зат шықты. Иә, алманы. Саған да шықты, маған. Дәмі қалай? Беш екен. Уже аз-ақ қалып тұрды да, бұл кішкентай екен. Біреу қалды ғой бізде мынаны. Уже арзан. Тиімді бағада. Иә. Болса енді киска іздегісі. Беті жеміс. Беті Жауып қалған. кісі. Маған да қалды, иә? Қайсысын жейсіңдер? Жоқ енді. Всем привет, қыздар. Всем привет. Ай, осымен. Осымен ойнаймыз ай. Иә. Иә. Біздің көрермендеріміз келіп тұр ғой. Мен көрермен. Мынау бәрі ішті. Мен ішінде. Сен ішпедім. Титок өшір, өшір титокты. Жоқ, қыздар. Бұқ, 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 бұқ. Ата титокты өшір. Ата титок өшір. Қаншама адамдар көріп, көріп кетіп қалды. Қарап кетіп отыр ғой. Достар, біз ще қосашымыз келіп тұр. Өте жақта ұйықтаймыз, короче, қазір. Есім шықпады әлі, біреуді шығару керек болып тұр, шоколад беріп. Осы кетеміз. Кім шығады, соған шоколад беремін. Дай, ана шоколад кім? Мен сал, мен сал. Мына шоколадқа. Шөтін алды. Шығады. Мені кумамим. Маған екі зат берсін. Азыр шығамын деп тұр. Осын ғана береміз. Кумамим. Екі заттан кірем. Азыр шығамын деп тұр ғой. Шықпаймын. Ашықпай. Бірақ қазір ойынға қатыспайсыңдар. Ойна шықпайсың. Видео аяқтаймыз уже. Е, шоколад береміз. Анау Осы ақы. Осы ақы. Осы ақы. Всем пока. Иә, достар, всем пока. Біз уже Достар, жеп келесі видеода осы машинада жетінші жас азанмен түсіреміз. Түнде, короче, түнгі 12-де үйге кіреміз. Явно. Тиіспеңдер. Намақа. Қойып қойыңдар. Мен ешқайдан жат. Е, қойыңдар, қазір үйге барған соң жейсіңдер. Біз өзім нам. Жоқ, үйге барған соң жемейсіңдер. Сен пока дедік қой біз. Қазір ұйықтайтын кезде жейсіңдер. Машинада. Всем пока. В общем, всем пока. Сау болыңыздар, бізге тіркеліп, лайк Айдос, басып, комментарий жазып, бүкіл істеңіздер. Пока-пока.